ислам қарап отырсақ, ең алғаш түскен аятының өзі оқуға шақырады. Өйткені білімді болу. Егер білімді болмасақ, сол надандығымызбен көптеген өзіміз үшін де, ахиретіміз үшін де, дүниеміз үшін, дініміз үшін, ахиретіміз үшін зиянды нәрселерге ұшыраймыз. Сол үшін де Құран Кәрімде ең алғаш айтылған үкім оқы, білім ал деп жатыр. Сол үшін Адам алейхиссаламды періштелерден үстем еткені де осы білімнің. Періштелер сұрады ғой, жер бетінде қан төгіп бұзушылық істейтінді жаратасың ба? Біздің саған тәсібіміз жетпей ма деген кезде Аллах Тағала, мен білетін нәрсені сендер білмейсіңдер. Соңынан келіп Адам алейхиссалам бүкіл жаратылыстың аттарын, есімдерін атап берген кезде періштелердің барлығын не деді? Айтпап па едім сендерге, мен білетін нәрсені сендер білмейсіңдер деп Алла субханаһу ва тағала білім ішінде адамның, егер адамның періштелерден де үстем болатындығын, егер білімі болатын болса, білімсіздік болатын болса, онда надандыққа ұшырайды, қараңғылыққа кетеді. Қараңғылыққа кеткен ол мына жан жануарлардан да төмен болады дейді ғұламаларымыз. Өйткені қияметтің күні жан жануарлардың өздері де ақысын алып бір біріне бергеннен кейін топыраққа айналдырып жібереді Алла. Ал білімсіздік пен надандық пен зұлматтық жолына, қараңғы жолға түскен адам ол мәңгі тозақта кетеді. Сол үшін де бұл дүниеде білімсіздіктен қазір қарап отырсақ, намаз оқып құлшылық етіп жүр, бірақ білімсіздіктен небір қате жолдарға түсіп жатыр. Сол үшін де ғұламаларымыздың бір қағидасы бар: ғалымның ұйқысы ғабиттің, яғни ғабит көп құлшылық ету үшін айтады ғой, көп құлшылық етуші ғабит, бірақ білімсіз соның ұйқысына құлшылығынан абзал дейді. Неге? Өйткені ғалым ұйықтап жатқанның өзінде де келіп оны шайтан азғыратын болса, ол азғындыққа түспейді, оның білімі бар. Ал білімсіз адам ше, ол құлшылық етіп отырған кезде де құлшылығында да қателесуі мүмкін шайтанға еліктеп. Бүгінгі таңда қарап отырсақ, білімсіздіктен көптеген зиян зардап өзіне де қоғамға да зияндығын тигізіп жатыр. Істеп жүрген нәрсем, көтеріп жүрген ұраны, жаңағы айтып жүрген ұраны да дін үшін секілді, бірақ бастан аяқ дінге зиян келтіріп жатыр қарайтын болсақ. Діннің атын өзгелерге үркітіп көрсетіп жатыр. Дінді жаман қып көрсетіп жатқандар бар. Оны бүгінгі таңда біз куә болып отырмыз. Сол үшін де ислам діні білімге шақырады. Ал енді білім алу барысында да мән берілетін нәрсе, жай ғана ақпаратты тыңдап алу деген бір бар, ұстаздың алдына барып ілім алу деген екінші нәрсе. Осыған да біз мән береміз. Ибн Аббас радиаллаху анхудың алдына бірде келіп, бір кісі келіп сұрайды. Адам өлтіріп, мұсылманды өлтіріп қойса, тәубе бар ма деген кезде, бар деп Аллах Тағала кімге қаласа барлық күнәларын кешіреді деген аятты оқып береді. Дәл сол отырыста екінші бір адам келіп, мұсылман адамды әдейі өлтірсе, оның тәубесі бар ма, яғни тәубесі қабыл етіле ма деген кезде, жоқ дейді. Кімде кім бір мүминді әдейі өлтіретін болса, оның орны тозақта мәңгі деген аятты оқып береді. Бір мәселеге екі пәтуа. Содан кейін қасындағылар сұрайды, бұл қалай болған деген кезде, әлгі Ибн Аббас айтқан екен, бірінші келген адам өкініп келіп отыр, істеп қойып. Мен оған сол үшін бар дедім. Ол өкінішпен ары қарай үміті үзіліп кетпесін. Екінші адам өлтіру үшін әдейі пәтуа алып алуға келіп отыр. Мен оған жоқ деген аятты оқып бердім, әдейі ол сол күнәға бармасын деп дейді. А бүгінгі таңда не істейді? Тек қана ұялы телефонды алады дағы пәтуаны сұрай салады, ол білмейсің ар жақта не мақсатпен сұрап отырғанын. Ибн Аббас оның жүзінен сол нәрсені байқадым дейді. Сол үшін ілім алу деген ол жай бір мағлұмат жинау деген нәрсе емес. Ілім алу деген ол сол ұстаздың алдына келіп алып, сол алған ілімге амал ету. Әйтпесе шайтанда да білім бар еді. Оның білімі, ғұламаларымыз айтады, ол мағлұмат еді дейді. Нағыз білім ол амалға жетелейтін нәрсе дейді.